Саламатсыздар ма, құрметті тыңдаушылар. Бүгін біз кәсіпорын экономикасы пәнінің келесі тақырыбына тоқталамыз. Кәсіпорынның маркетингтік қызметі. Осы тақырыпты қарастыру үшін келесі сұрақтарды қамтуымыз керек. Маркетинг кәсіпорынның мақсатына жетудің кешенді жүйесі, маркетингтің өндірісті ұйымдастыруға және кәсіпорынның негізгі функцияларына қалай әсер етеді екен, стратегиялық жоспарлау және маркетингтік тәсіл, маркетинг стратегиясын таңдау және өткізу жолдарына тоқталамыз. Бірінші, біз маркетинг деген ұғымға тоқталайық. Ол нені білдіреді екен? Маркетинг негізі ағылшын сөзінен аударылған, нарық деген мағынаны білдіреді. Өндіріс пен өнімді өткізуді ұйымдастырудың кешенді жүйесі ретінде нақты тұтынушылардың қажеттілігін қанағаттандыруға және нарықты зерттеу мен болжау, кәсіпорын экспортшының ішкі және сыртқы ортасын зерттеуге, маркетинг бағдарламасының көмегімен нарықта стратегиялық және тактикалық іс-шараларды дайындауға бағытталған. Негізі әр кәсіпорынның өзінің жоспары болады деп айттық алдында да. Енді бағдарламаларда негізі тауар мен оның ассортиментін жақсарту, тұтынушыларды, бәсекелестерді және бәсекелестікті зерттеу, баға саясатын қамтамасыз ету, сұранысты қалыптастыру, өткізуге және жарнаманы ынталандыру, тауар қозғалысын оңтайландыру, техникалық сервис және көрсетілетін сервистік қызметтердің ассортименттерін кеңейту, осының барлығы маркетинг іс-әрекеттерге жатады. Кәсіпорын негізі айттық, өнім өндіреді. Сол өнімді нарыққа, сұранысына қарай тұтынушылардың өзінің сұранысын қанағаттандыру. Оның нәтижесіне кәсіпорын пайда алу көзделеді. Осындай жағдайда ғана, мысалға, маркетинг кәсіпорынның өндірісті коммерциялық іс-әрекетін ұзақ мерзімді және оралымды жоспарлауда, өндірістің экспорттық бағдарламаларын жасағанда осының барлығын есепке алу керек болады. Негізі маркетингтік зерттеулердің нәтижесін жетекшілікке ала отырып, кәсіпорын сұранысы артатын өнімді өндіру керек, нарықты зерттеу керек, тұтынушыларға қандай тауар қажеттігін зерттеп, талдап, содан кейін барып өзінің кәсіпорында өнімін өндіру болады. Негізі ірі коммерциялық кәсіпорындар маркетингтік зерттеулер негізінде нарықтың болашақтағы талабына сәйкес келетін тауарларды әзірлеуге, оның өндірісін игеруге тапсырмалар беруі мүмкін. Негізі жаңа өнімді шығару үшін ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізу керек. Өткен тақырыптарда біз қарастырдық инновациялық деп атырмыз. Жаңалықты енгізу, жаңа технологияларды ендіре өндірісте, жаңа өнімдерді шығарып, сол нарықта қажетті өнімді шығару керек, сол тұтынушылардың сұранысын қанағаттандыру жағдайында. Негізі жаңа айтып кеттік, маркетинг деген нені білдіретін нарық дедік, осы сөзінен шыққан және нарыққа ену деген мағынаны білдіреді. Қазіргі заманғы маркетинг бұл сатып алушының қажеттілігін қанағаттандырудың және ұйым мақсатына жетудің тиімді тәсілдерінің көмегімен сатып алу, сатуды жүзеге асыру үшін нарықты зерттеуді, тауарды өндіруді және тауарды жылжытуды зерттейтін іс-әрекет болып табылады. Негізі маркетингті пайдаланудың экономикалық мәні не екен? Ол негізгі және айналмалы капиталдардың қайтарымын тездету. Енді өткенде айттық айналым капиталын. Біз айналым капиталына не жататынын еске түсірейік. Ол бірденнен өзінің құнын дайын өнім құнына ендіреді. Ол шикізат болды, материалдар болды, отын энергетикалық ресурстар болды. Сол бірденнен тұтынылған кейін, айналым тездеткенен кейін кәсіпорын не алады? Пайда алады. А кәсіпорынның мақсаты не? Максималды пайда табу.
кәсіпорынның негізі көлеміне қойылған мақсаттарының сипатына және оларды орындалу уақытының мүмкіндігіне байланысты жоспар әртүрлі болуы мүмкін. Осыған сәйкес жоспарлардың түрлері ол қысқа мерзімді, немесе ағымдағы ол бір жылға. Ұзақ мерзімді 5 жылдан 15 жыл мерзімге дейін. Орта мерзімді 1 жылдан 5 жыл мерзімге дейін осындай жоспарлар құрылады. Енді ағымдағы жоспар, білесіздер, 1 жылдық, 1 жылды 90-дық, 90-дықты айлыққа, одан күндікке келтіруге болады. Стратегиялық жоспарлаудың ұзақ мерзімді жоспарлаудан басты айырмашылығы неде? Кәсіпорынның болашақта дамуының баламалы түрінің нұсқалығында. Негізі білеміз ғой, стратегиялық жоспарлау деген ол ұзақ мерзімді, жаңа айтып кеттік, 5 жылдан 15 жылға деп айттық. Өзіміздің Қазақстан Республикамызда білесіздер, Қазақстан 2050 стратегиясы бар. Оның алдында Қазақстан 2030 стратегиясы болған. Сондықтан кәсіпорын деңгейінде де стратегиялық жоспарлау құрылады. Маркетинг стратегиясы. Ол алға қойған мақсаттарға жетуге маркетингтің кейбір іс-шараларын бағыттаушы және бағдар беретін маңызды, орташа немесе ұзақ мерзімді шешімдер. Негізі алға қойылған мақсаттардың нарықтың дамуының ұзақ мерзімді болашағын болжау, тұтынушылардың қажеттілігін талдау. Негізі нарықты талдап тұру керек, өйткені қазіргі кезде қандай өнім сұранысқа қажет болып жатыр. Кіші, мысалға, шағын кәсіпорындар оған тез бейімделгіш болады. Әр тараптандыру деп соған келтірсек болады, өйткені бір өнімге шектелмей, бірнеше өнімді шығаруға да кәсіпорын дайын болу керек. Маркетинг стратегиясының ауқымды негізгі бағыттары төменгідей болып келеді. Бірінші ол сегменттеу стратегиясы. Бұл барлық тұтынушылар тобын ұсынылатын тауарлар және көрсетілген қызметтермен қануы дәрежесін тереңдету. Әр тараптандыру стратегиясы бұл тауарлардың жай әр тараптануын ғана емес, сонымен қатар кәсіпорын саласындағы іс-әрекеттің негізгі түрлерімен байланысты емес, кәсіпкерлік іс-әрекеттің өте жаңа түрін тарату болып табылады. Және интернационалдандыру стратегиясы бұл жаңа шетел нарықтарын игеру. Айттық қой, өнімді тек қана өзіміздің осы аймақта ғана шығарып қоймай, халықаралық стандартқа сәйкес экспортқа да шығаруға ұмтылу керек. Жалпы стратегияның шеңберінде әртүрлі болатын нақты жеке стратегиялар әзірленеді. Олардың сипаттамасы үшін келесі стратегиялық факторлар қолданылады. Нарықты кеңістік бойынша бөліп көрсету, нарықпен танысу, нарықты өңдеу деңгейі, бәсекелестерге деген деңгейі, қатынасы деп айтсақ болады, іс-әрекеті, өсу қарқынына қатынасы. Негізі кәсіпорынның осы зерттеулердің барлығы неге алып келеді? Кәсіпорынның мақсатын дайындауға. Болашақта не істеу керек екен? Осы жерде мақсат келесі сипаттарға ие болу керек. Нақтылығы және өлшенетіндігі, қол жетімділігі болу керек. Уақыт бойынша бағдарланғаны, таңдап алуы, мақсаттардың қойылуында қызметкерлердің қатысуы. Мақсаттардың нақтылығы және өлшенетіндігі іс-әрекеттің әр түрлі қырында дәл тапсырманы анықтауды білдіреді. Мақсаттарға қол жетімділік деген не ол? Бұл жоспарды құру кезіндегі міндетті талап болып табылады. Мақсаттар орындала алатын болуға тиіс және іс-әрекет бағыттарын көрсетіп отыруы керек. Ал уақыт бойынша бағдарланғаны әр түрлі уақыт аралығындағы, жаңа айтып кеттік, ұзақ мерзімді, қысқа мерзімді, орта мерзімді деп айтсақ болады, мақсаттардың ара қатынасын анықтайды. Мақсаттарды таңдауда өте сақ болу керек. Кәсіпорынның алдында тұрған көптеген міндеттердің ішінен мақсат ретінде кәсіпорынның ресурстарын шоғырландыруға болатын ең маңыздыларын бөліп алу керек, ең қажетті. Білесіздер ғой, шикізатты, материалды кәсіпорын деңгейінде үнемдеу жағында қарастыру керек.
негізі сатылу көлемін және нарықтық үлесін арттыруға ұмтылу ол ұйым алдында көптеген мәселелерді қояды. Олардың ішінде негізгісі маркетингтің ортаның даму үрдісіне және жағдайына сәйкес келетін сондай-ақ ұйым қызметінің күшті жақтарына негізделетін маркетингтің басымдықтарын іздеу болып табылады. Өнімнің өзіндік құнын төмендету стратегиясы. Енді максималды пайда табу үшін еске түсірейік, пайда формуласы қандай екен. Өнімнің өзіндік құны. Шығындар. Біз шығындарды төмендету жағын қарастыруымыз керек. Шығын төмен болса, пайда жоғары болады. Сол сияқты сондай өнімнің өзіндік құнын төмендету стратегиясы бұл кәсіпорын деңгейінде қарастырған өте маңызды. Өнімнің өзіндік құнын төмендету стратегиясын пайдалануға ынталандыру үшін өндіріс ауқымында едәуір үнемдеу және сатып алу кезінде бағаны анықтаушы фактор деп санайтын тұтынушылардың көпшілігін тарту болып табылады. Айнымалы шығындар ол өнім көлеміне байланысты болады. Тұрақты шығындар өнім көлеміне байланысты болмайды. Өзіндік құнды төмендету стратегиясын ұстанған кәсіпорынның маркетинг бағасы жоғары емес, жаппай тұтынылатын сапалы бұйымды ұсынуға бағыттайды. Енді өнімнің бөлшектену стратегиясы. Бұл стратегия стандартты бұйымның түрлену болып табылады. Одан кейін барып, мұндай өнімдер тұтынушылар үшін стандартты өнімдер, оларды қанағаттандырмаған жағдайда таптырмайтын өнім болып табылады. Нарықты сегменттеу стратегиясы. Бұл стратегия бәсекелестік артықшылықтарды қамтамасыз етуге. Енді нарықтық экономика болғаннан кейін әр кәсіпорынның өзінің бәсекелесі болады. Сол бәсекелестікке қарсы төтеп беру. Бұл жерде мақсатты нарықтың қажеттілігін толық қанағаттандыру, немесе таңдап алынған сегментте қызмет ету кезінде аз шығындарға қол жеткізу мақсатында тауарларды саралау арқылы бәсекелестік артықшылықтарға қол жеткізілу болып саналады. Жаңалық ендіру стратегиясы, енді инновация. Кәсіпорынның жаңа технология, жаңа техниканы ендіру арқылы жаңа өнімді нарыққа ұсыну болып табылады. Және бұл да бәсекелестікке төтеп берудің бір түрі болып саналады деп айтсақ болады. Бұл жерде басты міндет бәсекелестерден озып кету, бәсекелестер жоқ немесе олар аз нарықта орнығу болып табылады. Нарық қажеттілігін тез сезіну деп айтсақ болады стратегиясы. Бұл жерде, бұл стратегияда жүзеге асырылатын кәсіпорындар бизнестің әртүрлі облыстарында пайда болған қажеттіліктерді барынша тез толығымен қанағаттандыруға бағытталған. Мұндай кәсіпорындарға өндіріс пен сауда ұйымдары жатады. Осымен бүгінгі қарастырған тақырыбымыз маркетинг болды. Маркетинг деген нарықты білдіреді және кәсіпорын шығарған өнімін сол тұтынушыларға сұранысын қанағаттандыру болып табылады. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.